2030 жылға қарай қазақ-қырғыз сауда айналымы 3 миллиард долларға жетеді. Бұған қарасу және ақтілек автожол өткізу пункттері ауданында салынатын индустриялық сауда-логистикалық кешені ықпал етпек. Бүгінде Жамбыл облысы аумағында Алатау өңірлік индустриялық аймақ құрылды. Бұл туралы Бішкекте өткен қазақ-қырғыз үкіметаралық кеңесінің 12-ші отырысында айтылды. Премьер-министр Олжас Бектенов пен Қырғызстан министрлер кабинетінің төрағасы, президент әкімшілігінің басшысы Ақылбек Жапаров екі елдің мемлекеттік шекарасында автомобиль өткізу пункттерін дамыту жөніндегі жол картасын іске асыру мәселелерін талқылады. Еліміз заманауи автоматтандырылған бақылау және тексеру жүйелерін енгізуді көздейді. 8 айда екі ел арасындағы жүктерді автомобильмен тасымалдау 4% ұлғайып, 3 миллион тоннаны құрады. Көлеңкелі тауар айналымын қысқарту және екі жақты уағдаластықтарды іске асыру бойынша сындарлы бірлескен жұмыс жүріп жатыр. 9 айда тараптар 1,2 миллиард доллардан аса тауар алмасты. Бұл 2023 жылдың сәйкес кезеңмен салыстырғанда 1,6% көп.